Қайырлы күн, құрметті көрермен. Тікелей эфирде білу маңызды хабары. Бүгінгі бағдарламамыз мектеп бітірушілер мен олардың ата-аналары үшін маңызды тақырып болмақ. Біз бүгін ұлттық бірыңғай тестілеу орталығы туралы сұхбаттасатын боламыз. Студиямыздың қонағы ұлттық бірыңғай тестілеу орталығы директорының кеңесшісі Тұрақты Ынтымақ Мырза, Тұрақты Жұмаділдаұлы, студиямызға қош келдіңіз. Құрметті көрермен, бағдарламамыз тікелей эфирде жүріп жатыр. Сондықтан экранда көрсетілген телефон нөміріне хабарласып, сауалдарыңыз болса, қоя аласыздар. Сұхбатымызды бастамас бұрын арнайы әзірленген бейне материалды көріп, тақырыпты түсініп алсақ. Ұлттық бірыңғай тестілеу білім сапасын сырттай бақылайтын тәуелсіз жүйе ретінде 2004 жылы енгізілді. Алғашында екі кезеңнен тұрды. Яғни мектеп бітірушілер аттестат алу үшін білім ошағында ауызша немесе жазбаша емтихан тапсырды. Содан кейін барып, жоғары оқу орнына қабылдану үшін кешенді тестілеуге қатысты. Тест емтиханы бірнеше оқу пәндері бойынша бір мезгілде өткізілетін. Және бұл кешенді тестілеуге мектепті бірнеше жыл бұрын бітіргендер де қатысты. ОБТ қолданысқа енген тұстан бастап 2011 жылдар аралығындағы көрсеткішке зер салсақ, 2004 жылы барлық қатысушылардың орташа балы 52 болса, 2011 жылы бұл көрсеткіш 86 балға өскен. Ал тестілеуде төменгі өту межесі 2004 жылы 40 бал болса, 2006 жылдан бастап бүгінге дейін 50 бал межесінде қалдырылды. Сондай-ақ ұлттық тестілеу жүйесінде 2004 жылдан бастап жоғары оқу орнынан кейінгі білім алушыларға арналған шет тілдерден бақылау емтиханы енгізілген болатын. Қазірде магистратура, PhD, докторантураға түсу үшін үміткерлер кешенді тестілеуден өткізіледі. Осы жылдар ішінде мұндай тестілеуге 90 мыңнан аса үміткер қатысты. Тұрақты Жұмаділдаұлы, тағы да студиямызға қош келдіңіз дейміз. Сәлеметсіздер. Енді тақырыпқа кірсек, биыл ұлттық бірыңғай тестілеуді неше түлек тапсырады? Сіздерге қанша өтініш келіп түсті? Биылғы ұлттық бірыңғай тестілеуге 117 мың өтініш тапсырылды. Енді оның 168-і ағылшын тілінде тапсырамыз деп отыр. Жалпы 75% бөлімі ол қазақ тілінде тапсырады. Сонда ағылшын тілінде де тапсыратын түлектер бар ма? Иә, биылғы ерекшелігі сол, үш тілде, биылғы оқу бітіргендерге үш тілде тапсыруға болады. Ол қазақша, орысша және ағылшын тілдерінде. Ағылшын тілінде тапсыратын түлектерге ешқандай жеңілдік жоқ қой? Жоқ, оқу бағдарламасы бәріне бірдей, бірақ тапсыру тілі сұрақтардың қойылымы, сұрақтардың жалпы берілісі сол ағылшын тілінде. Өйткені олар мектепте ағылшын тілінде бітіріп шығады. Енді биыл ұлттық бірыңғай тестілеу жүйесіне біршама өзгерістер енгізіліпті. Қаңтар, наурыз, шілде, тамыз айларында бөліп тапсыруға болады екен. Және де енді мемлекеттік грант алу үшін қай уақытта тапсырған дұрыс? Рас, биылғы жылы 4 кезеңнен тұратын болды. Енді бұрынағы жылдарында өздеріңіз білесіздер, ұлттық бірыңғай тестілеу өткеннен кейін шекті бала алмаған балалардың ата-аналары қап әттеген ай тағы да бір мүмкіншілік болса деп жататын болады. Биылдан бастап қаңтарда бір қабылдадық, наурызда қабылдадық. Мысалы қаңтарда бұған қатысушылардың саны 30 мыңдай болды түлектер. А наурызда 80 мыңға жуық бала қатысты. Бұның ерекшелігі сол, біріншіден балалар ертеңгі күні қалай тапсырады екен, не болады екен, тесттің жобасы қандай, отыру маңызы қалай дегендердің бәрі осы қатысу арқылы ол өзіне шешіп алатын болды. Екіншіден, егер де семья жағдайына байланысты немесе басқа да жағдаймен маусым айында қатыса алмайтын балалар болатын болса, сол шектік балды қаңтарда немесе наурызда алған болса, ақылы түрде түсуге оған да мүмкіншілік берді. Тағы да бір айта кететін нәрсе, әр қатысқан сайын ол әр түрлі мамандықтарға сәйкес пәндерді таңдай алады. Соған байланысты ол бүгін не мұғалім болғысы келе ме, не инженер болғысы келе ме, жоқ әлде оның бейінділігі дәрігерге жақын ба деген, ол өзі алдын ала осы емтихандарда көре алатындығы маңызды. Тағы да бәріңізге білу керек нәрсе, ол бұл емтихандар тек қана ақылы түрде оқуға мүмкіншілік береді. Қай айдан сонда бұл емтихандар? Қаңтар, маусым, тамыз. Қаңтар,
Наурыз, тамыз. Енді көт алдымыздағы ұлттық бірыңғай тестілеу маусымдағы болатын. Тек сонда ғана грантқа түсуге мүмкіншілік болады. Енді сіздің сөзіңізді бөлейін осы жерде. Мысалы, мен түлекпін. Қаңтар айындағы тесттен мүдірмей өттім. Мысалы, 120 балл жинадым. Маусымдағы тест тапсырмай ақ қойсам болады ма сонда? Болады, егер де сіз грантқа үміт артпайтын болсаңыз. Грантқа үміт артсам? Грантқа үміт артсаңыз, онда міндетті түрде маусымда тапсыруға тиісіз. Қайтадан тапсырамын маусымда? Тапсырасыз. Бұл қызық екен. Енді ол өзінің несінің өзі жаңағы үш мүмкіншілік бергеннің өзі сондай мәселеге арналған болатын. Яғни балалар өзінің нәтижесін көрсін деп. Сіз айтып отырсыз, сіз жаңағы жоғары балды айтып отырсыз, иә? Мен мысалға алдында қаңтар, наурызда тапсырған нәтижелер жатыр. Сіздің статистика не дейді? Иә. Салыстырмалы түрде айтатын болсақ, мысалға былтырғы 18 жылғы түлектердің жалпы шектік балдан өткендері 85% болған болса, қаңтарда ол нәтиже 69. Яғни төмен. Ал наурызда ол көтерілген 75%. Егер орташа балға келетін болсақ, былтырғы 18 жылы 83 балл болатын болса, жалпы 140-тан, қаңтарда ол 64. Яғни наурызда ол 76. Тұрақты жұмады ол. Олай қараған кезде, енді егер сіз 120 балл алған болсаңыз наурызда, онда міндетті түрде сіз маусымда одан да жоғары бала үй болатыныңызға кәміз сенеміз. Әрине, сіздің ол балымен оқуға түсіп кетуге мүмкіншілігіңіз арта түседі деген сөз. Мысалы, енді насау ол қараңыз. Егер қаңтарда мысалы тесттен құлап қалсам, қандай жағдай болады? Ешқандай жағдай болмайды. Тесттен құлатын деген сөз, шекті балға жете алмадым деген сөз, 50 балға. Онда сол үшін сізге қаңтардан кейін наурызда тағы бір өзіңіздің күшіңіз сынауға болады. Өйткені сіз қай жерде олқылық болғанын білесіз қаңтарда, қай пәнде қандай кемшілігіңізді өзіңіз қарадыңыз, соны мұқият қарағаннан кейін, мысалға наурызда одан да жоғары балл алуға сізге мүмкіншілік беріледі, ал енді маусымға сіз енді толық дайындалып келгенсіз. Енді мынандай сауал қараңыз, қаңтардағы, наурыздағы тест тапсыру міндетті ме, жоқ әлде әркім өз еркімен бе? Ол әркімнің өз еркімен, өйткені олар ақыл түрде жүреді. Бірақ енді мына статистикаға қарап отырсаңыз, басым көпшілігі 90%-ға шейін наурызда тапсырған екен балалар. 80 мың деген сөз, 96 мыңнан ол біршама балалар өзінің несін сынап көріп отыр. Енді Тұрақты Жұмәділдіұлы, ата-ана ретінде бір сауал туындап тұрды осы жерде. Мысалы, қаңтар айында түлек 100 балл жинап қойды. Сосын маусым айында құлады тесттен. Демек ол ақылы бөлімге тапсырып алады да, бұл сонда түлектерді бір ақылы оқуға бір ыңғайлап әкелу сияқты шаруа емес па, қалай ойлайсыз? Жоқ, әрине, егер сіз наурызда жаңағыдай жоғары балл алған болсаңыз, ол міндетті түрде маусымда одан да жоғары балл аласыз деген сенімдемін. Өйткені ол мәселе сізден жаңағы ақша қағуда емес бұл жерде. Бұл жерде керісінше сізге мүмкіншілік жасауға соған тиянақты түрде көмектесу деп есептеледі бұл. Өйткені ешкімнің жаңағы қатысуға міндетті деп сұрамайды. Бірақ бұл осындай мүмкіншілік балаға, ата-анаға, жаңағы балаға әсіресе қойылатын осындай мүмкіншілік. Оған қолдануға да болады, оны әрине қабылдамауға да болады. Енді мүмкіншілік деп қалдыңыз жаңа, осы ұлттық бірыңғай тестілеуде бір мәселені ескерте қалай болады екен. Психологиялық жағдай. Көптеген ата-аналар балаларына осы тесттен өтуің керек, өтпесең ағайын жұрт, ел жұрттың алдында ұят болады деген, ана балаларда осыдан кейін бір көптеген суицидалды жағдайлар жиі кездесіп жатпай ма? Рас. Бұл жерде ата-ана кейде таласы болып кетеді. Бір жылдары маған звондап бір ата-ана сұрайды. Менің балам 80 балл алды, оқуға түспеді, мына көршінің баласы 70 балл алды, оқуға түсіп кетті. Соны айтам, қай жерде ол, қандай болады, ол мүмкін емес деп. Сол айтқан университетіне сұрап білсем, ол бала, жаңа 70 балл алған бала, шындығында оқуға түскен, бірақ ақылы түрде. Әкесі ауылына барғанда, біз қазақ не істейді? Той жасаған жаңа, менің балам грантқа түсті деп. Бірақ айтпаған ақылы сөйлеп. Ақылын айтпаған, бірақ грантқа түсті деп той жасаған. Елдің бәрі жаңа тойға келіп құттықтаған. Артынан кейін ана ата-анаға түсіндіріп айтсақ, айтады, а, солай болды ма? Меніңше ол грантқа түскен екен деп жүрмін. Сонда дейді айтатын. Көріп отырсыз ба? Міне,
Бұның бәрі әр түрлі көзқарасқа байланысты. Енді шындығына келіп қарайтын болсаңыз, біздің осы істеп отырған шарамыз ақылы түрде болса да өтетін. Ол біріншіден жаңа психологиялық баланың жаңағы неден түсіру жағдайдан. Екіншіден ол соған бейімдеу. Ертеңгі күні қорықпай өз білімін білетін нәрсе. Кейде ата-аналар айтады, вот менің балам осындай еді деп. Мен айтам, сіз оны несіне ренжисіз? Мысалы, суретке түскен кезде сіз суретке қалай түсесіз? Қалай бар, солай күнде шығады. Тестте дәл сол сияқты. Сіздің балаңыздың бүгінгі күнгі білімінің деңгейін көрсетеді. Әрине ол мектеп мұғалімінің жағы асыра қойып жүрген бестеріне татымауы да мүмкін. Соған қарап менің балам жақсы біледі екен деп жүрсеңіз, ол шындығында да білімі таяздау болуы мүмкін. Бұл жерде не айтуға болады ата-анаға? Біріншіден балаңызды құрметтеуіңіз керек. Балаңыз сізге өзінің білімін көрсетті шынайы түрде. Оған қуану керек. Әрине, мен тағы да бір айта кетерін нәрсе, мысалы, ертеректе оқуға түсуге. Бірінші жыл оқуға түспей қалған балалар келесі жылы қайтадан оқуға келеді. Екінші жыл оқуға түсе алмай қалса, өзіңіз білесіз, ол кезде армияға алып кететін. Мен білетін талай азаматтар бар. Үш жылдан кейін оқуға келіп армиядан. Содан кейін барып соған түсіп, одан кейін министр болған жігіттер бар. Ал өзіңізде қалай болды жеке басыңызда? Мен жеке оқуды бітірген жылы сол жылы бірден түстім. Енді тұрақты жұмаділдіұлы, мысалы, құрметті көрермен, біздің білім маңызы ұжымы әзірлеген статистикалық деректер көз алдымызда қазір. Қарасақ, 20 маусым мен 5 шілде аралығында 169 ұлттық бірыңғай тестін өткізілу пункті бар екен. Рас. Және де енді 73 мыңға жуық түлек қазақ тілінде, 22 мыңы орыс тілінде, 168 түлек ағылшын тілінде тапсырайын деп жатыр екен. Рас, рас. Бұл енді 169 өткізу пункті осыншама түлекке толық қамтамасыз ете ме? Біріншіден шынында 169 пункт ол бүкіл Қазақстанның шалғай жерлерінде орналасқан. Яғни әр кетсе 100 километрден аспайтын пункттер салынған. Егер одан асатындай болса, 20 километрден асатын болса, онда ол жерде алдын ала бір күн бұрын алып келіп балдарды сол жерге тоғыстырып жатқызады. Келесі күні емтиханға түседі. Сондықтан бұл жол сайынғы селіп жүрген шара, бұл 169 пункт толығымен жеткілікті. Енді біз техникалық сәттерін бәрін айтып болған сияқтымыз, енді тесттің өзіне көшсек. Биылғы сұрақтар қалай? Мына жердегі дерекке сүйенсек, тағы да биылғы тест тапсырмалары 30% жаңартылған дейді. Бұл барлық пәндер бойынша жаңартылған ба, жоқ әлде қалай екен, осы жайлы айтып берсеңіз? Енді бұл жерде айта кететінім былай ғой, бізде әр түрлі пәндер кездеседі. Мысалы, география бар, мысалы, химия бар, басқа да пәндер бар. Кейбір пәндер мысалға сұранысқа онша аз түседі. Ал география болсын, математика болсын, химия болсын, олар көп сұранысқа ілгері. Сондықтан жалпы кейбір пәндерден аз өзгерістер бар, өйткені ол қолдануға байланысты. Ал енді жаңа математика, физикадан одан мысалы 40%-ға дейін біз жаңа сұрақтар қоямыз. Оның үстіне мысалы былтырғы келген сұрақтардың бәрі ол кейінге қалдырады. Олар биыл қолданылмайды. Биыл қолданылмайды. Оның орнына жаңа пәндер. Бірақ сұрақтардың бәрі, тағы да қайталап айтамын, ол сол оқу бағдарламасы бойынша, сол оқу кітаптарынан тек қана содан ғана алынады. Түсінікті. Енді мына жерде бір қызық жағдай тағы да. Мысалы, жалпы сұрақтың саны 120 сұрақ, иә? Иә. Бірақ ұпайдың ең жоғарғы межесі 140. Иә. Бал. Бұл сонда қалай енді, қалай есептеледі? Бір сұрақта мысалы бірнеше дұрыс жауап бар дейді. Мынау бұл жерде айта кететін жағдай, негізгі тест екі бөлімнен тұрады. Бұл Америка стандарттарына сәйкес бейімделген. Америкада SAT деген тест бар. Ол жалпы баланың оқи алама сондай мүмкіншілігін көрсетеді. Сол тұрғыдан қарағанда бізде бірінші бөлімде Қазақстан тарихы, оқу сауаттылығы, математикалық сауаттылық деген үш пән бар. Бұның әрқайсысына 20-20 сұрақтан 60 сұрақ. Қарап отырсаңыз, оқу сауаттылығы ол қазақ тілі емес. Ол жалпы бала өзінің көз алдындағы тұрған текстті оқи алады ма, оны түсіне алады ма,
содан бір тұжырым немесе бір нені шығаралама, соған бейім ба деген сөз. Яғни ол ертең күні ол оқуға түскен күннің өзінде соны қалай пайдаланады, соны іске асыралама, оның тіл байлығы қалай дегенді көрсетеді. Жақсы. Екіншісі математикалық сауаттылық. Ол математика емес. Ол математиканың негізгі заңдарын ол бала іске қолдана ала ма дейді. Мысалы бір аңызды алып қарайтын болсақ, ол Мысыр аңызы. Есеп былай. Ақсақал өлерінің алдында үш баласына жаңа аманат қылады. Міне, менің бүкіл байлығым, түйелерім, сендер соны өздерің мен айтқандай бөліп алыңдар деп. Үлкен ұлын айтады, сен жартысын аласың. Ортаншы ұлын айтады, сен үштен бірін аласың. Кіші баласын айтады, сен жассың, сен тоғызда бірін алсаң да саған жеткілікті. Аманат ақсақал қайтыс болғаннан кейін үшеуі отыра қалып түйін санаса, жалпы саны 17. Не істеу керек? Екіге де бөлінбейді, үшке де бөлінбейді, алтыға да бөлінбейді. Сөйтіп отырған жағдайда бір құлама қастарынан өтіп бара жатады, балалар не қылып отырсыңдар? Қандай мынау дағдарыс? Сосын мән жайын түсінгенін айтады, міне деп өзінің түсіп, өзінің түйесін сол жалпы түйелерге қосып жүреді. Содан кішкентай айтады, қанша түйе болды? 18. Екіге бөлсең қанша болады? Үлкен ұлайды 9 болады. Ортаншысы менікі 6 болады дейді. Сенікі қанша болады? 2 болады. 9, 6, 2-ні қоссаңыз қанша болады? 17? 17. Ақсақалдың қалдырып кеткені қанша болады? 9. 17. 17 ғой. Біреуін қосты 18 болды. Сонда ешқандай түйе ешқайдан келген жоқ, бірақ мәселе шешілді. Оны айтады жаңағы мысырлықтар айтады. 18-ші түйені іздеу керек. Міне, жаңа сіз айтып отырған мәселеңіз осыған келеді. Мысалға, бізде математикадан болсын, немесе бейімдік пәндерден 40 бал алуға болады. Оның 20-сы бірде бір сұрақпен тұрады. 20-сын 20-сын тапсаңыз, 20 сұрақ аласыз. Енді қалғаны оны 120 шығатындай оны 30. Ол сұрақтарға дұрыс жауап берсеңіз ғана сіз 2 бал аласыз. Мысалға, Қазақстанның Астанасы туралы білесіз ғой. Орынбор, Қызылорда, Алматы, Ақмола, Астана, Нұрсұлтан. Мен осы қалалардың тізімін қойып, қасына сұрақ қойсаңыз, қай жылдары Қазақстан автономиялық республикасының қалалары Астана болды десеңіз, бас қала. Онда бір түрлі сұрақ дұрыс жауаптарын табасыз. Егер Қазақстанның республикасының астанасы, бас қаласы қай қала болды десеңіз, онда сіз үш сұраққа дұрыс жауап бересіз. Үш бал болса не болады? Жоқ, 2 бал. Егер сіз үшеуін де дұрыс көрсетсеңіз, яғни Алматыны да, Ақмоланы да, Астананы да, Нұрсұлтанды да, 4-үн дұрыс белгілеген болсаңыз ғана сіз 2 бал аласыз. Егер біреуін дұрыс айтпай қалсаңыз, онда сіз 1 бал аласыз. Егер 2 рет қайта кетсеңіз, екі бал. Сонда мына қарап отырсаңыз, жаңағы 30 сұраққа 40 бал алуға шейін мүмкіншілігіңіз бар. Жақсы, Тұрақ Жұмаділдіұлы, сіздің мамандығыңыз кім? Менің мамандығым инженер, компьютер саласынан. Бәсе жаңа түйені мүдірмей санағаныңызға қарағанда. Рахмет. Жаңағы енді 17 болатын ба? Жақсы, енді бізді жаңа логикадан сүріндірдіңіз. Енді жалпы биылғы сұрақтардың сапасы қандай болады? Мысалы білесіз ғой, қайбір жылдары бір жөнсіз бір сұрақтар шығып кетіп, ақпарат алмасу жиі заман тарап кетеді. Жұлдыздарға қатысты дейді ма? Енді ол әрине ол сіздер жазушы қауым болғаннан кейін кейде асыра сілтеп жатасыздар. Шындығын айтқан кезде бұл тестке байланысты сұрақтарға келетін болсақ, бірінші оны кім әзірлейді деген әңгіме шығады. Ол әрине мектепте жұмыс істейтін сол ісіне толық қамти алатын мұғалімдер келеді. Ол бір. Олар дайындап болғаннан кейін оны біз экспертиза өткіземіз. Шындығында да ауытқушылық жоқ па? Жалпы сол ненің ішінде кіреді ма программаға деп. Ол эксперттер де мектептің мұғалімдері. Олар да өз істерінің шеберлері. Ол екі кезеңнен тұрады, екі экспертиза өтіледі. Міне осыдан кейін барып тест дайын ба дейсіз? Жоқ, ол дайын емес. Ол тестті біз апробацияға жібереміз. Үлгі-үлгілерде әртүрлі мектептерге барып апарып көреміз. Ол тесттің шынымен білімдің сапасын тексере алады ма,
оны анықтайды ма? Жөлді ол сұрақтар шейкі ма? Ол бір оңай сұрақтар болып елдің бәрі шешіп жатын. Бір қосу бір десеңіз елдің бәрі таныты оның. Ол қандай ол тесі? Ол ұшқандай тесі емес. Немесе басқа бір үлкен бір статистиканы сұрайтын болсаңыз, оны ешкімде шешен болу мүмкін. Оны сұрақты қажет емес. Содан кейін барып қана апробация деңгейі барып, статистика арқылы ол мәліметтер қаралады. Содан кейін барып қана ол біздің жаңағы деректер қорына енеді. Сондықтан бұл жерде әрине жаңағыдай сұрақтарда кейде кездесетіп жататын нәрселердің бәрі оның бәрі болуға тиіс емес. Тағы да бір айта кететін нәрсе, егер шындығынан да сұрақтардың ішінде бір дұрыс емес, немесе ақпараттар сәл басқадай келетін болса, онда тест өткеннен кейін келесі күні не болады? Апелляция болады. Апелляция жердің бәрінде өтеді. Сол 169 пунктіңіздің бәрінде. Біз сол жерде оны қабылдайды. Қабылдағаннан кейін оны республикалық апелляция комиссия осы Астанада шешеді. Иә, шындығында бұл сұраққа балаға әр уақытта баланың білімінің жоғарылығын, соның дұрыстығын біз анықтауға тиіспіз. Егер шынан да біз тарапымыздан сәл дұрыс мүлік кететін болсақ, біз оны жоюға міндетті түрде мүдделіміз. Жақсы, Талғат, Тұрақтан Жұмаділдіұлы, жаңа сіз айтып қалдыңыз енді жазып шығау мастер дейді деп. Қазір енді қолында телефоны бар екі адамның бірі жазып шығады қазір түрлі әлеуметтік желілер арқылы. Жарайды, келесі сауалға көшейік. Биыл енді алтын белгі иегерлерімен халықаралық олимпиада жеңімпаздарына қандай жеңілдіктер бар? Бұрын олар кезектен тест тапсырмай грантқа оқуға түсуші еді ғой. Рас, бұдан 16 жылғы көрік осы гранттар газетке шығады ғой біз жылда. Сол газетке шыққаннан кейін бір ата-ана звондады. Менің балам 95 балл алды. Ол кезде 4 пәннен болатын. 100 ең жоғары балл. 95 балл алды. Мына тізімге қарап отырсам, 85 баллмен бала грант алып тұр. Сонда менің балам неге алмай қалды? Менің баламның білімі жоғары ғой оған қарағанда. Шындығында ол кезде бізде алтын белгінің заң жүзінде заңсыз алға шығатындығы болатын. Міне осы 16 жылдан бастап біз бұдан қазір кеттік. Алтын белгі ол қарайтын болсаңыз, алтын белгі деген сөз ол мектептің өз түлегіне деген көрсеткен жаңағы былайша айтқанда марапаты. Ілтипаты дейсіз ғой. Иә, ілтипаты. Ол шындығында мектепте 11 жыл жақсы оқыды. Үлгілі болып жүрді. Иә, ол мектептің шаруаларының бәрін атқарды. Иә, міне соған мектептің істеген жаңағы берген өзінің марапат. Яғни ол мектептің оған деген көзқарасы. Ол мектептің көзқарасы әр түрлі жерде әр қалай. Кейбір мектепте мысалға 5-ке оқитын балалар басқа бір мектепке барса 3-ті де аламай жататындар болады. Сондықтан ол бір басқа. Биылдан бастап, сол былтырдан бастап. Алтын белгі, егер де екеуіміздің балымыз бірдей болатын болса, сіз алтын белгі егері болсаңыз 95 балымен де, онда сіз менен бұрын өтесіз. А егер менікі 95 емес 100 болатын болса, онда әрине мен алтына алдым өтедім. Міне осындай қазіргі өзгерістер бар. Дәл сол сияқты алтын белгіден кейін халықаралық басқадай олимпиаданың жүлдегерлері болып жатса, ол одан кейін барып тұрады. Содан кейін барып ешқандай несі жоқ балалар рет-ретімен өзінің балына қарап ала береді. Енді Тұрақты Жұмаділдіұлы бізге белгілі уақытта өз мәресіне таяп қалды. Жалпы білім беру грантына қатысты айтсақ, бұрындары университетке берілсе, енді білім беру бағдарламаларына немесе мамандықтарға бөлінеді дейді. Осы туралы айтып берсеңіз қысқа нұсқа. Енді бұл жерден келетін болсақ, бұрын әр мамандыққа жеке-жеке бөлінетін. Қазір мысалы қарайтын болсаңыз, мысалға инженерлік мамандықтардың бәріне бір бағдарламада мысалға мұнай газ саласы болсын, тау-кен болсын, металлургия болсын, жаңағы металдарды өңдеу болсын, солардың бәрі бір группада. Соған байланысты кім қайсын оқиым десе, жалпы соның ішінен оқи береді. Бұның бір кереметтігі сол, көп бағдарламалар университеттерде жаңағы бұрыннан жүре береді, ешкім оны ары қарай қызықтырмайды. Иә, қазір өзіңіз естіп отырсыз, елбасыңыз айтып отыр, қандай-қандай жаңа нелер бар деп, иә, өзгерістер бар деп. Қазір қарап отырсаңыз, елдің бәрі заманауи неге ұмтылып бара жатыр, роботқа ұмтылып бара жатыр. Яғни жасанды интеллект дейді. Міне осыған байланысты міне көп нәрселер қазір кету керек те, жаңа-жаңа мамандықтар
неге келу керек? Мен осына ұмтылдыратын сала бейіл осы біз қолданып отырмыз. Енді түлектер өзінің мамандықтар таңдай алысы кетіп ол осы группаның ішінде жаңағы мен айтқандай мысалға нефтяник болады ма, жөлден тауген болады ма, ол өзі біледі. Соның ішінен ол грант алады, ал қай мамандыққа барып, қай университеттің қай мамандығына барады, ол өзі шешеді. Бұрынғыдай мысалға сен таугенді алдың, таугенге барасың деп тіресіп жатады. Қатып қалған қағида жоқ дейсіз. Қағида жоқ. Қағида жоқ. Міне соның ішінде ол өзінің мамандығын таңдай алады. Группа дейді жаңағы, соның ішінен мамандығын. А шекті балдан асылмағандар ақылы түрде түсе береді ғой, или қалай? Жоқ, шекті бал 50, одан асылмаса, онда тамызға бару керек. Төртеуінен де құласа? Төртеуінен құраса енді ол несчастный случай. Онда енді ол келесі жылға дайындалады. Үмітсіз шайтан, келесі жылы мүмкін ол биыл дұрыс дайындалмады деп өзін есептеу керек. Яғни биылғы ол өзі көзі қарасы басқадай болды. Өйткені әртүрлі жағдай ғой. Ол ата-анаға келетін болсақ, ата-ана өзінің баласына қандай баласа да соған қуану керек. Жақсы. Тұрақты жұмаділдау бізге бөлген уақыт осымен өз мәресіне таяды. Рахмет. Студиямызға келіп пікір білдіргеніңізге, ой білдіргеніңізге рахмет. Сіздердің жұмыстарыңызға және түлектердің биылғы емтихандарына сәттілік тілейміз. Құрметті көрермен, тікелей эфирдегі білім маңызды хабары кезекті шығарылым осымен аяқтайды. Біз бүгін ұлттық бірыңғай тестілеу тақырыбына сұхбат арнадық. Студиямыздың қонағы ұлттық бірыңғай тестілеу орталығы директорының кеңесшісі Тұрақты Жұмәділдаұлы Ынтымақ мырза. Бейсенбінің берекелі күндерінде жүздескенше.